Бүгін мен сіздерге Бұланды ауданының эпидемиологиялық жағдайын және вакцинация, ревакцинация жайлы ақпарат бергім келеді. Бүгінгі таңда Бұланды ауданының эпидемиологиялық жағдайы осы пандемия басталғалы бері қазіргі 22-ші жылға жылдың 13-ші шілдесіне дейін созылып отыр. Және де осы КВИ жағдайлары де тіркелуде. Былай сараптама жасасақ, бізде мінекей қазіргі кезінде 22-ші жылы 13-ші шілденің ішінде 776 ауру тіркелді. Соның ішінде 721 симптомдармен, 55-і симптомсыз. Ал егер мына айларға қарасақ, ай бойынша тасылмалдасақ, қаңтар айы 616 жағдай, ақпан айы 154 жағдай, наурыз айы 2 жағдай, сәуір мен мамырда мүлдем ауру болған жоқ. Енді міне маусымның ішінде ауру 3 ауру жағдай болды, міне шілдеде 7 ауру. Соның енді қарап отсақ, былтырғы жазда осы август айында ауру қатты көтерілген. Соған қараған кезде мына прогноз бойынша осы шілде мен августта міне өзіміз көріп отырмыз, 3 жағдайдан 7 жағдайға жетіп жатырмыз. Мына шілде айы енді басталып жатыр. Соның ішінде өзім бір тоқталатын мәселе жүкті әйелдердің арасында вакцина салу туралы. Өйткені дәл осы кезде жүкті әйелдердің арасында осындай КВИ мен ауыратын адамдар, ауырыватқан әйелдер көп болып жатыр. Соның ішінде міне біздің өзіміздің Ақмола облысында 3170 адам именно жаңағы бала емізетін адамның ішінде вакцина алған. Бірінші компонентпен 324 адам. Ал біздің өзіміздің аудан бойынша жоспар бойынша жүкті әйелдер 500 адам жоспарланған. Оның ішінде тек қана 11 бала, 11 әйел вакцина алған. Ал енді қарап тұрсақ, мынау Pfizer вакцинасы бізде мол бар. Сол Pfizer вакцинамен 150 жүкті әйел алу керек еді план жоспар бойынша. Оның үшін тек қана 11 жүкті әйел вакцина алған. Енді былай бүгінгі күні осы біздің ауданда, біздің қалада бір жүкті әйел ауырып, бүгінгі күні босанып, сол баласы да осындай диагнозбен COVID-19-бен болып отыр. 10 күндік бала жүкті әйелдің ішінде плацента арқылы заражение болып, бүгінгі күні кішкентай нәресте осындай диагнозбен келіп отыр. Жүктілік бұл респираторлық вирустық инфекцияларға сезімталдық жоғарылайтын физиологиялық жағдай. Болашақ аналар иммундық және жүрек өкпе жүйесінде белгілі бір өзгерістерге ұшырайды. Осыған байланысты инфекция қауіпті ғана емес, сонымен қатар инфекциялардың ауыр ағымы да артады. Жүкті әйелдерді COVID-19 үшін қауіпті топтардың бірі. Егер нақты COVID-19 туралы айтатын болсақ, онда бүгінгі белгілі жүкті әйелдерде коронавирустық инфекция таралуы популяцияның орташа деңгейіне қарағанда жоғары. Халықаралық статистика бойынша мұндай науқастар реанимациядан жиі түседі реанимацияға. Жүкті әйелдерде аурудың тұрақты ағымы аясында ауыр жағдайын кенеттен дамуы мүмкін. Коронавирус жұқтырылған кезде мерзімнен бұрын босану жиі кездеседі.
инфекцияланбаған әйелдерге орташа есеппен 6% болса, салыстырсақ 15-20% болады екен. COVID-19 түсіру жиі кездеседі және босанғаннан кейінгі асқынулар дамиды. Олар ең көп тарағаны босанғаннан кейінгі қан кету. Бірінші орында коронавирустық инфекцияның алдын алу. Екінші өкінішке орай, мұнда антисептиктерді қолдану жаңағы бетперде кию түріндегі нақты емес шаралар жеткіліксіз. Сондықтан жүктілік кезінде коронавирустық инфекцияға қарсы вакцинация әйелдер үшін де, нәресте үшін де өте белгілі қауіптердің қорғаудың ең жақсы тәсілі болып табылады. Жүктілік коронавирусқа қарсы вакцинация жүктіліктік коронавирусқа қарсы вакцинация қарсы көрсетілім болып табылмайды. Дегенмен әрбір болашақ ана жеке түрде емдеу үші дәрігермен кеңесу керек. Жаңағы осы Бұланды ауданда мен жаңа айттым, осы жүкті әйелдер, жаңағы бала емзетін әйелдер егілуге бізде жоспарымыз бар. Сол жоспарды орындауға, жоспардың саны өте көп емес, жоспарды орындап атқан. Сондықтан осы біздің өзіміздің жергілікті аяқтары ауыр, жаңа кеудемен емізіп жүрген әйелдерге, аналарға айтатыным, өздеріңіздің және жақындарыңыздың, балаларыңыздың денсаулығын сақтау үшін екпе жасау керек. Сондай мәліметті сіздердің алдарыңызға бүгін айтып отырмын. Екпеге қазіргі жағдайда екпе енді бір осы кезде керек зат. Ауырмау үшін, осы коронавируспен ауырмау үшін. Назарларыңызға рахмет. Бүкіл әйелдер, аяқтары ауыр, жаңағы емізіп отқан аналарға айтатыным, осы біздің қалада, ауданда прививочный екпе кабинеттері жұмыс істейді. Дәрігерлермен ақылдасып, жағдайларыңызды айтып, екпеге келуді шақырамын. Назарларыңызға рахмет.